Ендеше, қымбатты бар менің. Жақында жаңа жыл келе жатыр. Көңіл көтереміз. Бірақ отшашуларға дұрыстап қарау керек, олар ойыншық емес. Егер де оларды дұрыстап ұстамаған кезде ой. Енді тыңдап көріңдер. Бұрынғы бір заманда ата мен кемпір болыпты. Олар қыстың басында өмір сүріп жүріпті. Балалардың бәрі қалаға кеткен, немерелері анда сонда жазда ғана келіп жүреді екен. Ата мен апа қыстың күні давада ойнап жүрген балаларға қарай немерелерін қатты сағынып кетті. Күнде терезенің алдында отыра береді. Және де терезеден балалардың қалай көңілді қармен ойнап жүргендерін көрді. Ата басын алды, бірақ ұрды да және сөйледі. Мүмкін біз қарда өзімізге қыз жасап алармыз, деп ата айтты. Апа қуанып кетті де келісе кетті. Екеуі жүгіріп ауаға шықты және де қарды домалата қызды жасауды бастады. Ата мен апа қатты шаршаған. Давада ойнап жүрген жақсы балалар ата мен апаға келіп көмектесті. Оның қолдарын жасады, аяқтарын, төбесіне басын қойды. Сосын ата басына көздерін, мұрнын, аузын, апа құлағын жабыстырып қойды. Жасаған қыздары өте әдемі, өте сүйкімді болып шықты. Ол қуыршаққа ұқсады. Бір кезде қуыршақ көздерін жапалақтатты, айналасына қарады. Ата мен апа қуанып билей жөнелді. Және де оны ақшақар деп атады. Ақшақар жеген сайын өсе берді. Өсіп үлкен әдемі қызға айналды. Енді ғана өскен, бірақ өспеген. Бәрі-бірде баланың аты Бала. Өзі бұйрық орындайды. Енді кішкентай баланыкін сағатты сындырады, көйлегін жыртады. Қысқасы ата жасайды, апа тігеді. Бір кезде жаз да келіп жетеді. Барлығы да ери бастады, ери берді, күн жылай берді, ысый берді. Күн жарқырап тұр, аспан ашық, құстар ұшады. Ақшақар өте көңілсіз. Ата мен апа оны шығарғысы келмейді. Себебі ақшақар еріп кетеді. Көктемнен кейін бәрі біледі, жаз келеді, барлығы жуынып жүр. Ал ақшақар болса терезенің алдында әлі отыр. Әжесі оған алаңдайды. Балалар әндерін күнде жазады. Тез жаз, тез. Әйтпесе біздің ақшақардың көңілі түсіп кетеді. Ал күн болса күннен күнге ысый береді. Апа мен ата ақшақарды терезеден алшақтатты. Енді оны тоңазытқышта ұстамақшы. Салқын жерде жасырды. Бірақ та бұл баланың өмірі. Тоңазытқышта отыру. Бұл зорлық. Әйтеуір дегенде қаладан хат келіп жетті. Алақай, сіздерге демалысқа барамыз. Ата мен апа секіріп билей кетті және ақшақарға айтты. Тағы біраз күте тұр. Соңғы күні тоңазытқышта отыра тұр. Біз қазір қалаға барып балаларда келеміз. Және саған мамыздықты аламыз. Және де кетті. Еш түсті. Бірақ та әлі де олар келген жоқ. Ақшақар терезеден қарамақ болды. Ал далада балалар алау жағып алауда ойнап жүр. Бір бала алаудан секіріп ойнап жүр. Ақшақарды қатты ойнағысы келіп секіріп, бүйтіп, айғайлап ойнағысы келіп, жүгіріп далаға шығып кетті. Және де барлығын таңғалдыру үшін атаның отшашуларын өзімен бірге алды. Жүгіріп келіп, ақшақар секіріп қалған еді. Отшашулар атылып, ақшақардың өзі еріп буға айналып кетті. Сосын аспанда бұлтқа айналды. Ата мен апа балалармен қайтып келді. Ал олардың үйлерінің үстінде көңілсіз бұлт мұңайып тұр. Көңілсіз. Балалар, құтырмай жүріңдер. Ал сіздер ата және апа жыламаңыздар.
Мен сіздерге әр жылы келіп тұратын боламын. Қыс келген сайын барлықтарыңызға келетін боламын. Ендеше сүйкімділер менің, барлығын түсінген боларсыңдар. Онда жаңа жыл құтты болсын.